Бас ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Эфир тізгінінде мен Жанар Мендігерей. Армысыздар. Мемлекет басшысы бала құқықтары жөніндегі уәкіл Динара Зәкиеваны қабылдады. Президентке бір жыл ішінде балалардың құқықтарын қорғау және қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында атқарылған жұмыстар жөнінде есеп берілді. Динара Зәкиева елімізде 111 бірыңғай байланыс жүйесі іске қосылғанын, ал мектептерде қыркүйек айынан бастап қауіпсіздік сабақтары енгізілетінін баяндады. Қасым-Жомарт Тоқаев әйелдер мен балалардың құқықтарын қорғау бағытында елде зорлықтың кез келген түріне жаза қатаңдатылғанын атап өтті. Мемлекет басшысы балалар мен жасөспірімдер арасында суицидке итермелейтін жағдайлардың белең алуына жол бермеу үшін кешенді шаралар қабылдау қажет екеніне де назар аударды. Сонымен қатар балалар травматизмі мен оқыс оқиғалардың алдын алу мәселесін айрықша бақылауда ұстауды тапсырды. 10 айдың ішінде 13 мың өтініш бойынша жұмыс істедік. Сонымен қатар бір тұтас тәрбие бағдарламасын мектептерге енгізу үшін және буллингке қарсы КИВА бағдарламасын енгізу үшін оқу ағарту министрлігімен жұмыс жүргіздік. Сондай-ақ мемлекет басшысына алда тұратын балаларға арналған инфрақұрылымды дамыту бойынша, сонымен қатар жетім балалардың үй мәселесіне қатысты ұсыныстарды жеткіздім. Қоғамдық бақылау туралы заң күшіне енгелі азаматтарға электрондық петиция бере алатын ресми сайт іске қосылды. Онда небәрі 2 айдың ішінде 40-қа жуық петиция жарияланған. Алайда төртеуі ғана тиісті қол жинап жауапты ведомстволардың қарауына өтті. Жалпы петицияны кімдер бастай алады? Электрондық жүйені қолданушылардың құқығы мен міндеті қандай? Әріптесім толығырақ тарқатады. Дидар Смағұлов мемлекеттік қызметшілерге құмар ойын ойнауға тыйым салуды қарастыратын петицияның авторы. Оның айтуынша, елімізде бюджет қаржысын жымқыру фактілері жиі кездеседі, ал қалтаға басқан ақшаны шенеуніктер казиноларға жұмсайды. Сондықтан оны шектеу қажет. Автордың ұсынған петициясы 10 күн ішінде 50 мың қол жинап, туризм және спорт министрлігінің назарына алынды. Наразылығы тудыратын ол шенеуніктер мемлекет қаражатын жұмсайды. Анау әртүрлі казиноға. Біз оны басқа қылмыстық істерінің құжаттарынан білеміз. Басқа қылмыстық істерді тергеу кезінде әртүрлі жымқыру фактілер, қызметтерін асыра пайдалану фактілерді тергеу кезінде өз сөзінде айтады, мен казиноға бардым, немесе букмекерлерге тіктім. Петицияны e-petition.kz порталына оның тақырыбын айқындап, қарауына ұсынатын ведомствоны белгілеу арқылы бастауға болады. Аудандық деңгейдегі петицияларды ең аз дегенде 2,5 мың азамат қолдауы керек. Ал үкімет деңгейінде қаралуы үшін 50 мың азаматтың қолы қажет. Егер тиісті қол жиналса, онда жауапты орган мобильді топ құрып, петиция авторы және сарапшылармен бірлесе мәселені қарайтын болады. Бұл тікелей демократия институты болып табылады. Яғни әрбір азамат өзінің түсінігінде, пайымында, мынау республикалық дәрежеде қарастырылатын мәселе, немесе мынау облыстық, аудандық, ауылдық дәрежеде қарастырылатын мәселе деп тіркейтін болса, ол Қазақстанның азаматы өзінің аты жөнімен, өзінің ЖСН-імен тіркеліп, ол міндетті түрде әр белгілі бір дәрежелік үкімет дәрежесінде болсын, облыс немесе аудан қала әкімдігі дәрежесінде талқыланып, сол азаматтар шақырылып, ол жерге сарапшылар, мамандар жиналып, бұл бұрыс па, дұрыс па деген сияқты бағалары беріліп, шын көңілге қонымды, нақты іске асырылатын шаруа болатын болса, оны іске асыруға толық мүмкіндік беретін тікелей демократия құралы. Әр адам жеке сәйкестендіру нөмірін белгілеп, дауыс бергендіктен ол екінші рет петицияға қол қоя алмайды. Оған тек Қазақстан азаматы атсалыса алады. Сондай-ақ аймақтық мәселе болса, онда оған сол өңірдің тұрғындары ғана қатысуға құқылы. Тіпті жарайды, 50 мың дауыс жинамады, бірақ 49 мың дауыс жинауы мүмкін, 40 мың дауыс жинауы мүмкін. Яғни үкіметке, депутаттарға, басқаларға бұл кәдімгідей сигнал. Қарап, кезген, мысал үшін, мәжілістің депутаты жаңағы e-петиция сайтына кіріп, так, біздің ауылдың тұрғындарын не алаңдатып отыр екен? Немесе біздің жаңағы ауыл шаруашылығы, немесе жаңағы өнеркәсіп тұрғындарын не алаңдатып отыр деп, кезген петицияны тілге тиек етіп, депутаттық сауал жасауға, үкіметке басқаға шағымдануға, немесе сол петицияны жасақтаған азаматтармен кезігіп, кездесу өткізе алатын толық мүмкіндігі бар.
Осындай қоғамды қатынастарды демократияландыру және халықпен кері байланыс орнату шарасына президент бастамашы болған еді. Былтырғы қазан айында мемлекет басшысы петиция тармағы айқындалған қоғамдық бақылау туралы заңға қол қойды. Ол биыл сәуір айында күшіне енді. Содан бері электрондық порталда 40-қа жуық петиция жарияланды. Дегенмен сарапшылар қарауға жатпайтын тақырыптардың барын еске салады. Электрондық жүйедегі арнайы батырмада петиция нысаны бола алмайтын тақырыптар тізімі шығады. Сондықтан жеке бас араздығына қатысты емес, нақты халықты толғандыратын мәселе бойынша ғана петицияны бастаған дұрыс деп отыр. Әділетсіздікті, бір заңсыздықты, бір дұрыс емес нәрсені көріп отқан адамдар петицияны жазады. Ал егер де қазір кез келген адамға айтуға болады, егер де сонда ситуацияны көретін болсаңыздар, ол сұрақты көтеріңіздер. Шықса шығады, шықпаса демек ол заңға қайшы деген сөз. Петицияны жүзеге асырудың сауаты керек, әрине мәдениеті керек. Себебі ол жерде жазған кезде де оны түсіндіру жазу керек. Ешкімнің ар ұжданына жаңағы зиян келтірмеу керек, ар намысына тіл тигізбеу керек деген сияқты мәселелер бар. Қол жинау мерзімі 6 ай. Қазір 4 петиция тиісті қолдауға ие болып, жауапты ведомстволардың назарына алынып отыр. Әрі қарай мемлекеттік орган жұмыс тобын құрып, қоғамдық талқылау жүргізеді. Нақты нәтижелері анық болғанда ғана шешім қабылданады. Әлмира Оразбай, Абдулхамит Бөлекбаев, 24 кезет. Марал дауылындағы алтын фабрикасының құрылысы қолданыстағы экологиялық заңнамаға сәйкес жүргізіліп жатыр. Бұл туралы экология және табиғи ресурстар министрі Ерлан Нысанбаев Алтай қаласының тұрғындарымен кездесуде айтты. Оның сөзінше кәсіпорында шаң тозаңынан қорғау жабдықтарын орнату қарастырылған. Кәсіпорында 300-ге жуық жұмыс орны ашылады деген жоспар бар. Сондай-ақ мембраналдық тазарту жүйесі қолданылады. Министр Алтай қаласында жаңа экологиялық жобаларды енгізу қажет екенін де атап өтті. 4 миллион 100 мың қоқыс шығады деп. Әрине, ол қоқыс үлкен көлемде. Бүгін осыма 94 проекті біз қасырған жағдайда 1,5 миллион тонна қоқысты жол жинап, шұрыптап өңдеуге болатын мәселені шешеді. Ең үлкен проблемам ауылдық елді мекендер. Онымен де бүгін айналысып жатырмыз. Сол жердегі полигондарды жеңілдетілген талаптармен салуға арнайы сол нормативтік құқықтық актілерге өзгерістер енгізіп жатырмыз. Былтыр еліміздегі интернет пен ұялы байланыстың сапасына қатысты 21 мың шағым түскен. Биылдың 5 айында 11 мыңға жуық тұрғын интернет жұмысына көңілі толмайтын жеткізген. Бұл жайында премьер-министр Олжас Бектенов үкімет отырысында айтты. Ол мәселе тек шалға елді мекендерге емес, қалаларға да қатысты деді. Айта кетейік, бүгін үкіметте байланыс саласындағы түйткілдер талқыланған болатын. Олжас Бектенов мектептерді Starlink технологиясы бойынша спутниктік интернетпен қамту барлық өңірде толық қанды жүзеге аспай отырғандығын атап өтті. Бұл бағыттағы жұмыстарды түзету қажет, сондай-ақ шекара бекеттерінде байланыстың сапасы тұрақсыз. Бұл келеңсіздіктер шекарадан өту кезінде кедергі келтіреді. Үкімет басшысы мәселені жедел шешуді тапсырды. Жалпы министрлік операторлар мен әкімдіктермен бірлесіп қолданыстағы инфрақұрылымды жаңғыртуы қажет. Қазір нарықта операторлар тариф құнын ұлғайтуды әдетке айналдырып, бәсекелестік болмай отыр. Тұрғындар жылдам 100 мегабит секундтан кем болмайтын интернетпен қамтамасыз етілу керек. Республикалық және негізгі облыстық жолдарда сапалы ұялы байланыс пен мобильді интернет болуы тиіс. Сондықтан байланыс қызметтерінің көлемін арттыру экономикалық өсудің маңызды аспектілерінің бірі екені белгілі. Біз сапалы интернеттің барлық жерде кеңінен таралғаны туралы әзірге ауыз толтырып айта алмаймыз. Жұртшылық бұл мәселеге үнемі шағымданып келеді. Елде 2025 жылдың соңына дейін 5G ұялы байланысы енгізілуге тиіс. Бүгінде 20 қалада 1144 базалық станция орнатылған. 2027 жылдың соңына дейін ұялы байланыс операторлары салаға 450 миллиард теңгеден астам инвестиция салмақ. Қазақстандағы интернеттің бүгінгі жайына тоқталсақ, елдегі интернеттің орташа жылдамдығы секундына 43 мегабиттен асады. Интернет жылдамдығын өлшейтін ғаламдық сервистің мәлімдеуінше Қазақстан 66-шы орында. Соңғы 4 жыл тарифті тұтыну 61% өскен, ал абонент саны 13% ұлғайды. Жалпы Қазақстанда 6290 ауыл болса, оның 2600-нен астамына оптикалық байланыс желісі тартылды. Тағы 3000-нен астам ауыл оптикалық желіге қосылуы керек. Мобильді интернет 4800-ден астам ауылда бар. Енді 1424 ауылды қосу жоспарланып отыр.
Ал жаңа оқу жылында 2000 ауыл мектебі Илон Масктың жоғарғы жылдамдықты интернетмен қамтылуы тиіс. Бүгінде осы межеге жету үшін білім ұяларында тиісті жұмыстар қолға алынды. Жоба аясында ұялы байланысы мен интернеті нашар шалғай ауылдарға басымдық беріледі. Осылайша ұстаздар мен оқушылар заманауи оқу платформаларының игілігін көре алады. Бурабай ауданындағы Кенесары ауылына Starlink интернеті бір ай бұрын тартылды. Қазір кабинеттер жергілікті тораптарға қосылған. Ұстаздар қауымы оның артықшылығын бағалап үлгерді. Бір секундта 200 мегабитке дейін жететін жылдамдық онлайн сабақтар мен кез келген білім бағдарламаларын қас қағым сәтте жүктей алады. Интернетте ешқандай кедергісіз білім ресурстарына, жаңа күнделік сайтына, тағы да образовательный сондай сайттарға кіруге өте жақсы мүмкіндік береді. Қазір жылдамдық жоғарылған арқасында оқушыларда көп уақыт үнемделеді. Ал бұл Қарағанды облысы Баймырза ауылындағы білім ошағы. 300-дей ұл қыз осы жерде тәлім алады. Алайда мектеп деген аты болмаса, заманға сай білім алуға мүмкіндік аз. Ескі мектеп, материалдық база мардымсыз, интернет сапасы да көңіл көншітпейді. Мектебімізде интернет желісі 40 мегабайт, оптикалық желіде және Wi-Fi да бар. Мұғалімдердің жұмыс істеуіне сабақ кезінде осы жылдамдық жеткілікті ме? Мен айта алмаймын, толық жеткілікті деп. Негізінен интернеттің жылдамдығы секундына 40 мегабит, бірақ біз тексерген кездегі көрсеткен жылдамдық не бары 7, бұл өте төмен көрсеткіш. Қос бірдей мектеп, бірақ екі түрлі көрініс. Бүгінде интернетсіз ұстаздардың сөнбейтіні рас. Кәдуілгі бор мен тақтаны онлайн платформалар алмастырған. Қайтпек керек, үкімет мәселені Starlink жобасы арқылы шешуге кіріскен. Ол бойынша биыл 2000-ға жуық мектеп жылдамдығы жоғары интернетпен қамтылады. Наурыз айынан бері білім ошақтарында тиісті жұмыстар қолға алынды. Әсіресе шалғай жатқан елді мекендердің жағдайы бірінші кезекте ескеріледі. 1451 мектеп, оның ішінен бізде жоспар бойынша 1993 мектепте орнатылу керек. 500-ге жуық мектеп қалды, оны 2 айдың ішінде бітіреміз деген үміттеміз. Орташа жылдамдығы 250-300 мегабит секунд болып келеді. Бұл өте жоғары жылдамдығы, өйткені қазіргі таңда жай үйде орнатылатын интернеттің жылдамдығы көбінесе 100-200 мегабит секундты береді. Негізі статистикаға сүйенетін болсақ, Шығыс Қазақстан, Батыс Қазақстан және Алатау облыстарында интернеттің жылдамдығы нашар болып келеді. Шабан интернет мәселесін президент 2027 жылға дейін шешуді тапсырды. Бұл ретте қолжетімді интернет ұлттық бағдарламасы аясында тағы 2068 мектеп сапалы интернетпен қамтылады деп жоспарланып отыр. Ал Қарағанды облысында биыл бір ғана Starlink жобасы арқылы 106 білім ошағына жылдамдығы жоғары интернет жеткізілмек. Бұдан Баймырзалық ұстаздар да үмітті. Назерке Тоқжан, Диас Қобланбаев, 24 кезет. Әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасын тұрақтандыруда цифрлық технологиялар қолданыла бастады. Сауда және интеграция министрлігі пилоттық жоба бастаған. Сауда комитеті төрағасының орынбасары Гүлмир Ахметованың айтуынша, қазір цифрлық айна деп аталатын жүйеге 83,3 миллиард теңге сомасында 395 шарттың сандық көшірмесі енгізілді. Бұл бөлінген қаражаттың мақсатты жұмсалуын бастан аяқ қадағалауға мүмкіндік береді. В рамках данного пилотного проекта предполагается отслеживать. Жобаға сәйкес жергілікті атқарушы органдар жасалған келісім шарттар туралы есеп беруге міндеттеледі. Онда қандай тауар, қашан және қандай көлемде сатып алғаны туралы ақпарат болуға тиіс. Сол арқылы келісім шартқа отырған заңды тұлғалардың деректерінде көре аламыз. Яғни қаражат бөлінгеннен бастап қашан, қалай және қай мақсатта жұмсалғаны қадағаланады деген сөз. Жаһан жаңалықтарымен жалғастырайық. Алдағы 5 жылда Евроодақты кімдер басқарады? Еврокомиссардың қазіргі төрағасы Урсула фон дер Ляйен орын тағын сақтап қала ма? Ұйым елдері Брюссельде мәселеге қатысты бас қосқанымен әлі бір тоқтамға келе алар емес. Комиссия басшысы лауазымына қазіргі төрағадан бөлек Италияның бұрынғы премьері Марио Драги мен Грекия үкіметі басшысы Криакос Мицитакис үміткер. Жиында Еврокомиссия басшысы, Еуропалық кеңес төрағасы, сондай-ақ сыртқы саясат және қауіпсіздік жөніндегі жоғарғы комиссар сайлануы керек еді. Бірақ тараптар ортақ шешімге келе алмай, мәселе маусым айының соңында өтетін саммитке шегерілді.
I've spoken with Antonio a couple of days ago. Бірнеше күн бұрын Португалияның бұрынғы премьері Антонио Костамен сөйлестім. Мен онымен кезінде бірге жұмыс дегендіктен кандидатурасына қолдау білдірдім. Өйткені ол тәжірибесі мол саясаткер. Еуропалық халық партиясы Еврокомиссия башысы лауазымына кандидат ретінде Урсула фон дер Лейнді бекіткен. Сондықтан Еуроодақ елдері мен үкімет басшылары оны осы лауазымға ұсынатыны анық деп ойлаймын. Оңтүстік Корея Қазақстанға орман өртінің алдын алуға көмектеседі. Корея үкіметінің өкілдері Қазақстанның экология және табиғи ресурстар министрлігімен осындай меморандумға қол қойды. Бұл туралы Сеулдегі дүниежүзілік шөлейттену және құрғақшылықпен күрес күніне арналған іс-шарада жария етілді. Бұған биологиялық алуан түрлілікті ілгерілету, орман алқаптарын жерсерігі арқылы суретке түсіру бойынша тәжірибе алмасуды қамтиды. Жиынға қатысушылардың айтуынша, жер шарының 40% деградацияға Салдарынан әлемдегі халықтың жартысы азық түлік тапшылығы құрғақшылық және жаһандық жылынудан зардап шегіп отыр. Біз Қазақстанмен орман өртінің алдын алу және жою бойынша тәжірибе алмасып, зардап шеккен аумақтарды қалпына келтіруге көмектеспекпіз. Сондай-ақ ғылыми зерттеу институттары арасындағы алмасуды нығайтып, Орман шаруашылығында жаңа IT технологияларды қолдану бойынша серіктестікті дамытуға ниеттіміз. Әлем елдерінде күн райы құбылып тұр. Қытай мен Сальвадорда қатты жаңбыр жауып көшкін жүрді. Адам шығыны бар. Пенсильвания мен Канадада керісінше аптабыстық әбден жұрттың мазасын қашырған. Табиғи апаттың салдары жайлы келесі топтамада. Қытайдың оңтүстігінде қатты жаңбыр жауып, көшкін жүріп, 9 адам опат болды. Тағы 17 кісі іс-түссіз жоғалып кетті. Әсіресе Гуандун және Фуцзян провинцияларында ахуал күрделі. Табиғи апаттың кесірінен үйлерді су басып жатыр. Жолдар жабылып, егістік алқаптарына зақым келді. Бұрын-соңды болмаған мұндай жағдайды метеорологтар экстремалды ауа райына балап, алдағы күндері жауын-шашынның тоқтамайтынын ескертті. Сальвадорда да жағдай осыған ұқсас. 11 адам селдетіп құйған жаңбырдың құрбаны болды. Марқұмдардың үшеуі кәмелет жасына толмағандар. Толассыз жауынан оңтүстік Мексикадан батыс Панамаға дейінгі тынық мұхиты жағалауын су басып жатыр. 1000-дай кісі эвакуацияланып, уақытша баспаналарға орналастырылды. Синоптиктер осы аптада елдің көп бөлігінде жаңбыр жиілеп, кей аймақтарда дауыл соғатынын ескертті. Пенсильванияда керісінше тұрғындар ыстықтан зардап шегуде. Аптаптан қорғану үшін адамдар су айдындары мен бассейндерді жағалап жүр. Дүкендерде салқын су сатып алу үшін кезекке тұрған жұрттың қарасы көп. Метеорологтар күннің ысуы әлі бірнеше күн жалғасатынын айтып, тұрғындарды барынша абай болуға шақырды. Канаданың Торонто қаласында да аптап ыстық тұрғындардың мазасын қашырған. Сынап бағанасы 35 градустан асып, қоңыр салқынға үйренген жұрт жасыл желек жағалап, көлеңкелерді паналауда. Синоптиктер болса, алда күн қазіргіден бетер ысып, рекордтық көрсеткішке жетуі мүмкін дейді. Ал Эквадорда лай көшкінінен кейін іздеу құтқару жұмыстары жалғасуда. Құтқару бригадасы 3 адамның мәйітін тапты. Табиғи апат салдарынан аймақта қозғалыс қиындап жүріс шектелген. Мектептер уақытша жабылған. Көшкін салдарын жою жұмыстары жүріп жатыр. Әсия Нұрлыбаева, 24 кейзет. Меккеде ми қайнатар ыстықтан қажылыққа барған 3000-ға жуық адам ауруханаға түсті. Ақпарға қарағанда өңірде сынап бағанасы 47 градустан асып кеткен. Синоптиктер мұндай температура апта соңына дейін сақталатынын ескертеді. Осыған байланысты билік тарапынан салқындату шаралары күшейтіліп, адам жүретін жолдарға 750 су шашқыш баған орнатылды. Еске сала кетейік, Тақауда Меккеге қажылыққа барған 14 иорданиялық көз жұмған болатын. Ауа райы біздің елде де құбылып тұр. Павлодар облысында аптап ыстық жұртты әбігерге салды. Қоғамдық орындарда өзін жайсыз сезініп, тіпті есінен танып қалғандар да бар. Әсіресе созылмалы ауруы бар науқастарға қиын. Ауа температурасы 30 градустан түспей тұр. Жедел жәрдем қызметіне тәулігіне 900-ден аса тұрғын жүгінген. Аптап ыстықтан құлағандар арасында жастар да бар. Мамандар ыстық күндері далаға себепсіз шықпауға кеңес береді. Қоғамдық орындарда адамдардың есінен танып қалу жағдайы жиелеген. Біз қала мен облыс тұрғындарын қатты ыстықта
далада көп жүрмеуге шақырамыз. Бас киімсіз жүрмеңіз, белінші ашық түсті киімдерді таңдаған жөн. Өзіңізбен бірге ардайым су алып жүргеніңіз абзал. Жаңалықтарымызды ары қарай жалғастырайық. Жыл басынан бері 45 адам суға батып кеткен. Осы маусым аяғының өзінде 27 адамның өмірі айдында қиылды. Оның өншісі кәмелетке толмағандар. Қайғылы жайттар негізінен суға түсуге тыйым салынған жерлерде тіркелді. Шомылу маусымы басталғалы құтқарушылар 24 адамның өмірін сақтап қалған. Оның 8-і бала. Суға түсуге рұқсат етілген орындарда 399 құтқару бекеті жұмыс істейді. Ол үшін 3801 қоғамды құтқарушы арнайы оқытылған. Балалардың судағы қауіпсіздігі үшін патрульдер санын көбейтіп, су айдындары маңындағы аймақтарды арнайы жабдықтау қажет. Үкімет басшысы Олжас Бектенов осындай тапсырма берді. Әрі өңір әкімдіктерімен төтенше жағдайлар министрліктеріне шомылуға рұқсат етілген және тыйым салынған орындарды тексеруді күшейту қажет деді. Себебі жыл сайын суға кететіндердің 1/3 балалар болып отыр. Сондықтан сақтық шараларына баса мән беру керек. Қазір су айдындары жанында 30-дан астам балалар лагері орналасқан. Олардың 19-ы ғана арнайы жабдықтармен қамтылған. Төтенше жағдайлар министрі Шыңғыс Әрінов су айдындарында министрліктің 42 құтқару бекеті орнатылғанын айтты. Келер жылы Шалқар, Имантау көлдерінің бойында және Қосшы қаласында 3 модульдік станцияның құрылысы аяқталады. Алайда ірі су қоймаларында әлі 15 станция жетіспейді. Жазда қайық және құтқару құралдарымен жабдықталған мобильді посттар қойылады. Құтқару бөлімшелерін жабдықтауға қатысты проблемалар көп. Қолда бар қайықтардың дені жарамсыз күйде. Министрлік заманауи катерлер, жүзу құралдарын және дрондар сатып алып жатыр. Суға шомылу мен демалуға рұқсат етілген орындарды жылдан жылға ұлғайту көзделген. Қазір 708-ге тарта арнайы жағажай бар. Осы айдың аяғына дейін тағы 33 жағажай ашылады. Оның барлығы Төгес платформасында орналасқан. Ел аумағында суға түсуге болмайтыны және тыйым салынғаны туралы 6,5 мыңнан аса ескерту белгісі қойылған. Алайда демалушылардың көбі оларды елемейтін көрінеді. Жаз мезгілі енді ғана басталғанымен суға кетіп жатқандар бар. Мұндай қайғылы оқиғалар көп жағдайда қауіпті аймақтарда шомылғаннан болып отыр. Бұл кешелі бері әлеуметтік желіде қызу талқыланып жатқан жағдай. Ұлттық ұлан сарбазының осы бір әрекеті көпшіліктің көңіліне сенім ұялатты. Оқиға қаладағы Ақбұлақ өзенінде болды. Сұңғат есімді бозбала суға сүңгіп бел ортада қалып қойған. Өзен суының тассайлығы сонша жүзу тұрмақ сөйлеуге шамасы жетпеген. Абырой болғанда қырағы сарбаз жедел әрекет етіп баланы бір өлімнен аман алып қалды. Судың тереңдігі баспен секіргенде енді терең. Былай аяқ жетпейді, шамамен 4-5 метрден жоғары. Сол кезде еще ағыс болды. Қасында дос баласымен болды. Бұл бала содан сұрадық. Олар тренировкадан сол күні келе жатқан, күреске қатысады екен. Тренировкадан келе сала дала ыстық болған. Сол күні екеуі бәстескен. Бала айтқан, судың ар жағына жүзу өтем. Екеуі ақшаға бәстескен. Осы судың ортасына келген сәтте аяғының сіңірі тартып қалған. Қазір елордада күн ыстық. Мұндай ауа райынан қажыған жұрт су жағасын саялайтыны белгілі. Алайда олар арнайы орындарға емес, тыйым салынған тұсқа барып суға түсіп жатады. Бұл жерде шомылуға тыйым салынады белгісі тұрса да, 16 жасар бозбала досымен бәстесіп осы жерден суға сүңгіп, арғы жағаға өтпекші болған. Елде суға түсуге болмайтыны және тыйым салынғаны туралы 6,5 мыңнан аса ескерту белгісі қойылған. Алайда демалушылардың көбі бұл ескертулерді елемейтін көрінеді. Шомылу маусымы басталғалы, яғни 1-ші маусымнан бері 27 адамның ажалы дәл осы ағын судан болған. Оның жартысынан көбі тыйым салынған аумақта шомылғандар. Ал елордада бір жасөспірім суға кетті. Соңғы мына Есіл бойында Шевченко 8 несі положениесінде жас бала, бәрін айту бойынша 15 мың теңге спорласқан. Суды Есіл өзен арғы бетіне барып келем деп. Сонымен жетіп артқа келатқанда шаш ақалыма немесе судырғы дейді ғой, судырғы сақалам ба, сонымен шыға алмай қалам. Суға арғы бетке өтем деген ол спортсмендер де көбінесе өте алмайды оны.
екі бірдей оқиға, екі бірдей тағдыр. Екеуде болмайтын бәстің кесірінен басын бәйгеге тіккен. Біреуі аман, ал біреуі суға кетті. Психологтың айтуынша, өзіне сенімсіз балалар ғана осында әрекетке барады. Ата-аналар ересектердің міндеті балалармен бұл туралы ашықтан сөйлесу, жалпы ішіндегі бәстесу қасиеті бұл қалыпты жағдай. Бірақ бұны әр жерде көрсете берген керек жоқ. Бұны тек жақсы жерде көрсетуге тырысу керек. Самооценкасы жоғары, өзіне сенімді балалар бәстесуді конструктивті бағытта көрсетеді. Ал самооценкасы төмен, сенімділігі аз, өзін бағаламайтын адам балалар бәсекелесуді деструктивті бағытта көрсететін болады. Балалардың дені үлкендердің бақылауынсыз шомылғандықтан суға кетті. Ал ересектерше, құтқарушылар қайғылы жағдайдың көбінде азаматтар ішімдік ішіп суға түскенін айтады. Қоғамдық орында ішімдік ішкен азаматтар анықталатын болса, оларды полиция басқармасына жеткізіліп, және әкімшілік жазаға тартылады 440 бап бойынша. Олардың масандығы тарқағанша дейін олар полиция бөлімінде болып, және де оларға әкімшілік жазаға тартылады. Аптап ыстықта шомылғысы келетіндер жетерлік. Алайда қатердің барында ескерген жөн. Мамандардың айтуынша, салқын суға түскенде денеңіз лезде құрсып қалуы мүмкін. Мұндайда тыныс алу жолдары тарылып, жүрек қағысы жиілейді. Қол аяқты қозғалту қиындап, еш жоғалтып алу қаупі бар. Сондықтан құтқарушылар адамдарға тек қауіпсіз аймақта шомылуға жеттігін ескертеді. Әлшер Әли, Диас Қобыланбаев, 24 KZ. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Жасыл ел жасақтары Жетісу облысында қызу жұмыс істеп жатыр. Бүгін олар екі мәрте социалистік еңбек ері Нұрмола Алдабергеновтің мемориалы орнатылған саябақты қоқыстан тазартты. Ол өз заманында Жетісу өңірін дамытуға зор үлес қосқан тұлға. Атап айтар болсақ, қант қызылшасын өсіріп, өңдеу ісінде жарқырай көрінді. Бүгінде бұл сала жаңа сатыға көтерілді. Экологиялық қозғалыс мүшелерінің қатары күннен күнге көбейіп келеді. Тазалық акциясы басталғалы бері Көксу ауданына қарасты ауылдардан 6000 тоннаға жуық күл қоқыс пен қатты тұрмыстық қалдықтар шығарылды. Аудан бойынша осындай 30 шақты іс шара өтті. Акция аясында 12300 адам жаңағы акцияға қатысты. 6000 тоннадан жуық күл қоқыстар шығарылды. 8000-ға жуық ағаш егілді. 40000 түп ағаш әктелді. Акцияға 40-тан аса техника қатысты. Және 90 шақырымнан аса арық жүйелері тазаланды. Тазалық ол иманның жартысы ғой. Біз экологиялық тұрғыда өзіміздің еңбегімізді сіңірсек, еліміз жаңарып көгереді деп ойлаймын. Маңғыстауда таным атауы мен эко-байқау жарияланды. Шара сенбіліктерге белсене қатысқан өңір тұрғындарын көпке дәріптеуді көздейді. Табиғатты таза ұстауға шақыратын байқау 3 айға жалғасады. Жеңімпаздар күзде Ақтауда өтетін экофестиваль кезінде 5 номинация бойынша марапатталады. Айталық, жас эко-белсенді аталымы қорғанған қоршаған ортаны қоқыстан тазартуға ерекше үлес қосқан жас буын өкілін қоғамға үлгі етеді. Жүлде қоры 10 миллион теңге, әр номинацияда топ жарғандар 100 мың теңгеге ие болады. Бұдан бөлек таяу күндері Ақтауда жануарлар мен өсімдіктер дүниесін қорғау бағытында гранттар бөлу бойынша форум өткізу жоспарланған. Сонымен қатар оқушылардың арасында макулатура тапсыру арқылы бас жүлде планшет берілетін болады. Бұл да біздің табиғи ресурстар басқармасының қолдауымен жүргізіліп жатыр. Одан кейін Ақтау қаласы әкімдігінің қолдауымен осилардың арасында үздік аула жинаушы деген тақырыпта да экологиялық конкурс өткізілгелі жатыр. Әзірге айтарымыз осы, мен сіздермен қоштасам, амандықтаға ұшайық.